ең ұзақ уақыт жұмыс жасаған қаласы Алаш қайраткерлерінің Қызылорда қаласы. Қызылорда сыр өңірі кеңестік дәуірдің тепкісінде қалған өңірлердің бірі. Сыр бойында үлкен екі проблема бар. Қызылорда облысы деп құжатта ғана Қызылорда облысы. Сыр өңірі Қазақстан жеріндегі көне өркениет іздері мол сақталған өлкенің бірі. Оның тарихы археологиялық деректер бойынша 5000 жылдықты қамтиды. Ежелгі заманнан бастап осы аймақта өмір сүрген халықтар батыс және шығысты байланыстыра отырып, өзіндік шаруашылық пен мәдени типті қалыптастырды. Өңірдің өткеніне бойлау үшін біз дәстүр бойынша облыстық тарихи өлкетану музейіне бардық. Қызылорда облыстық тарихи өлкетану музейі 1939 жылы Қазақ СССР президиумы ұйымдастыру комитетінің 7 ақпандағы қаулысының шешімімен құрылған. Өлкенің табиғатын, тарихын зерттеуден, насихаттаудан бастаған музейдің ең алғашқы тұрағы 1890-96 жылдары салынған Қазан Бағараттық шіркеуінде болды. Сол жерде 1980 жылға дейін жұмыс жасады. 1980 жылы облыстық атқару комитетінің шешімімен осы екі қабаттық ғимарат ол кезде қонақ үй болатын. Осы ғимарат беріліп, 85 жылы осы жерге көшіп келдік. Содан бері қалқа жұмыс жасап жатырмыз. Сыр өңірде мекен еткен сақ, қаңлы, оғыз және қыпшақ тайпалары Қазақстан халқының этногенезінде ғана емес, Орта Азия, Орталық Азия және Еуропаның қазіргі халықтарының қалыптасуында маңызды рөл атқарғаны бүгінде белгілі болып отыр. Біздің территориямызда оғыздардың үлкен мемлекеті болды. Алғашқы кезде. Соның астанасы Жанкент қаласы. Қазалы ауданында орналасқан. Қазір сол қасындағы ауылдың аты да Жанкент деп атын өзгерттік осы соңғы 3-4 жылдың ішінде. Жанкент ауылының қасында Жанкент қаласы орналасқан. Сол Жанкент қаласы 9-11 ғасырда негізі 9-11 ғасырларда оғыздардың кезінде астанасы болып қызмет атқарған. Ал өмір сүрген уақыты одан да терең. 6-7 ғасырдан басталады. Алты алашқа ана болған Сыр елінің орталығы Қызылорда қаласының 2 жылдан аса тарихы бар. Қойнауында Сырдариядай шалқары бар, Аралдай көлі бар, барқанды шөлі топырағы құнарлы арысты, күрішті аймақтың дамуына Қызылорда қаласының рөлі зор болды. Алдымен Қамысқала деп аталған жерден Ақмешіт деген бекініс бой көтерді. Бұл бекініс жайлы алғашқы мәліметтер 19 ғасырдың басында келсе, 1818 жылы негізі қаланған деп айтып жүрміз. Жалпы осына Ақмешіттің. Бірінші Қамысқала деп аталған дейді немесе. Бірақ ішінде үлкен Ақмешіт болғаны рас. Сол соған байланысты мына бекіністі Ақмешіт атап кеткен. Негізгі тұрғындары осы өңірдің әлі күнге дейінгі осы өңірде тұрып жатқан Жаппас, Табын руының адамдары негізгі тұрғындары қазақтар болған. Бірақ жаңағы административный жаңағы әкімшілік бөлінісі жағынан Қоқан жеріне қараған ғой. 19 ғасырда кейін Перовский 19 ғасырдың ортасында екі рет жорыққа шығады. Енді ол тарихтан белгілі. 1853 жылы жаулап алады. Бірінші келген кездегі сапары сәтсіз болады. 1850 жылы болу керек. Сол кезде қоқандықтар мен осы жердің қазақтары төтеп береді орыстарға. Атысады, соғысады, бірақ қаланы ала алмай кетеді. Келесі екі жылдан кейін қаттырақ дайындалып келеді. Ең біректер алып келеді, бірнеше әскер алып келеді. Сөйтіп қоршауға алып, қала бір 3 күн 4 күн соғысқаннан кейін беріледі. Бұл Перовскийдің докладында барлық жерде тарихи айтылып жүр. Содан кейін бұл қаланы алғаннан кейін жаңағы Ресей империясының императоры алған генерал Перовскийдің құрметіне қаланың атын Перовский деп береді. Тарихқа сәл шегін жасайтын болсақ, 19 ғасырдың екінші жартысында сыр бойы қазақтары патша үкіметіне номиналды түрде ғана бағынышты болды. Аралға құятын Сырдарияның жоғарғы ағысында Қоқан хандығы, төменгі ағысында Хиуа хандығы жиі өз шапқыншылықтарын жүргізіп отырды. Тек қоқандықтар Түркістанды жаулап алғаннан кейін 1814-17 жылдары Шымқорған, Күмісқорған, Жөлек, Жаңақорған бекіністері салынып, осылардың басты орталығы Ақмешіт бекінісін шамамен 1817 жылы тұрғыза бастайды. Қоқандықтар Ақмешітті қорған бекініс ретінде салады. Қаланың орталығында ақ кірпіштен өрілген мешіт болған. Қаланың атауы да осыған негізделіп аталған. Қызылорда негізі 19 ғасырдың басында негіз қаланған. Кейбір деректерде 1817 жылы дейді, кейбір деректерде 1818 жылы дейді.
Енді не болса да сол жалпы қаланың біз тарихын сол 1818 жылдан бастаймыз. Негізі бекіністі қоқандар салған. Бұның да салуының себебі болған, мынау Ресей империя 18-ші ғасырда Ресей империясының отарлау саясаты өте қарқынды бағытта жүрді ғой. Біз мына солтүстік аймақтардың барлығын өздерінің бекінісін салды. Осы бағытта осы оңтүстік территорияларды алып қалу үшін Қоқан хандығы осы жерге өздерінің бекіністерін сала бастайды 19-шы ғасырдың басында. Бұл жерде енді Ақмешіттен басқа Жөлек деген бекінісі болды, Күміс қорған деген бекінісі болды, Жаңа орған деген бекінісі болды. Осының ішінде Ақмешіт бекінісі 1818 жылы салынады. Тарих содан алады ғой. Иә, бұл негізі Ресей империясына қарсы отарлау саясатына қарсы мына оңтүстіктегі Орта Азияның хандықтарының жасаған шарасы ғой енді. Патшалық Ресейдің отарлау саясаты қазақ жерін өзіне бағындырғаннан соң Орталық Азияға жақындай түседі. Яғни сол уақыттағы Түркістан даласын бағындыру үшін ең алдымен Сыр бойындағы бекіністерді жаулап алу керек болады. Орыстардың құйтырқы саясаты кейін құрамындағы Башқұртстан, Татарстан өзінің тәуелсіздігін сұрайтын болса, тез ажырап кетуге ыңғайлы сыртқы шекарасы Қазақстанмен шектесіп тұрды. Осы екі ортаға буферный зона салу керек болды оларға. Бұл енді мен айтып отқан саясаты ғой енді. Сол буферный зона Орынбор облысы болатын. Орынбор облысын Ресей құрамына алып қойды. Біздің жаңа астанамыз болып тұрған Орынборды. Сөйтіп астананы сол жерде шешім шығарып Ташкентке көшіруге байланысты. Бірақ Ташкентке де көшіріп үлгеріп болмайды. Біздің қазақтар енді 5-тегі тойға 7-де келеді ғой. Сон ертерек үлгеріп барам дегенше өзбектер тезірек қимылдап қойып, бір күннің ішінде Самарқандтан астанасын Ташкентке ауыстырып жіберді. 25-ші жыл. Сөйтіп Ташкентті өзіміздің астана деп жариялап жіберді. Шекарадан қарасаңыз, Ташкент Қазақстанмен шекарадан көп болса бір 15-20 километр жерде тұр. Сөйтіп екі ортада пойыз тоқтаған жерде енді қайда болады, астананы қай жаққа қояды. Сөйтіп пойыз тоқтаған жері осы ең жақын Ақтөбеден енді өтіп кеткен ғой, енді Уральскіден өтіп кеткен, Ақтөбеден өтіп кеткен. Сөйтіп ең жақын қала, үлкен қала қайсы? Осына Ақмешіт форты, Ақмешіт қаласы. Осы жерде біз астана жасаймыз дейді. Қаланың атын сол кеңес үкіметінің саясатына сәйкес атын өзгертеді. Қызыл Орда деп. Қызыл сол қызылдардың кәдімгі қызыл жалауы, Орда кәдімгі астана деген сөз. Сол себепті құлаққа да жағымды қазақша сөз екеуі де. Сыр өңірінің тоғыз жолдың торабында орналасуы Арал теңізі мен Сырдария өзені арқылы Түркістан өлкесіне етене ену мүмкіндіктері ең алдымен әскери стратегиялық жағына маңызды болды. Сондықтан алдымен Сыр бойындағы Ақмешіт бекінісін оның төңірегіндегі қалаларды өзіне бағындыруды басты мақсат еткен патша үкіметі Орынбор генерал-губернаторы Перовский 1853 жылы Сыр қазақтарын қоқандықтардан қорғаймыз деген сылтаумен орыс әскерімен Ақмешіт қаласына басып кірген. Қоқандықтарды қаладан қуып шығып, өздерінің бекініс орталығына айналдырады. Осы жылдан бастап қаланың аты Перовск аталады. Осыдан бастап уже Ресей империясының отарлау саясаты күшейеді. Осы жерге шіркеулер салына бастайды. Ең бірінші, яғни жергілікті халықты шоқындыру мақсатында. Одан кейін орыс қазақ түземдік мектептері салынады. Яғни бұл жерде ең бірінші қыздар училищесі дейді. Жалпы отарлау саясатының бір бағыты осы жердегі ең бірінші сол әйел адамдарды осы жерде еуропаша білім беріп, Ресей империясы ең бірінші сол әйел адамдарды тартқан негізі оқытқан. Бір ерекшелігі қазіргі уақытта ғалымдар айтады, бұл яғни әйел адамдардың қайбір мемлекеттің болмасын, әйел адамдары ең бірінші басқа бағытқа, басқа елдің мәдениетіне бағыт алса, сол ел көп ұзамай жалпы отарлауға да, бағындыруға да, басқаруға да оңайды. Бұрын уже білесіздер, 1853 жыл осы жерден өтеді. Ары қарай Түркістан бар, Верный, Алматы бар, Жетісу бар, Хива, Бұхара, Қоқан хандықтарының барлығын бағындырып, уже 1870 жылы Ресей империясының жалпы Орта Азия құрамына кірді. Сол кезде патша үкіметінің арнайы жарлығы шықты, яғни губернияларға бөлу. Сөйтіп біздің аумақ осы Қызылорда аумағы Орынбор генерал-губернаторлығының құрамына кіреді. Кейін 20 жылдан кейін 1887-89 жылдары тағы да уақытша ережесімен патшаның біздің жеріміз Түркістан генерал-губернаторлығының құрамына кіреді. Яғни Перовский уезі болып. 1922-25 жылдары қала қайтадан Ақмешіт аталды.
Қазақ АКСР-ы Орталық комитетінің 1925 жылғы шешімімен республика астанасы Ақмешітке көшірілетін болды. Бұл тарихта үлкен бетбұрыс саналады. Ақмешіт қаласы Орынборға қарағанда қазағы көп өңір ретінде ең басты тілге тиек етілді. Бұл қалада 90%-дан астам қазақтар тұратын. Бүгінгі көзқарас тұрғысынан қарағанда республика басшылары Сұлтанбек Қожанов, Смағұл Сәдуақасов Астананың көшіру мәселесіне ұлттық мүддені басты назарға алғаны деген деректер бар. Сұлтанбек Қожан Ақжолдың 1924 жылғы 17 желтоқсандағы санында Қазақстан астанасы орыстың туы тігілген қалада емес, қаласы жоқтықтан қазақтың киіз ауылында болса да, қазақ жұртшылығына жуық болу керек деп жазады. Сыр елін астаналар ел десе болады. Аймақ десе болады. Мысалы, сонау сақ замандағы осы Шырғырабат, басқа да осы сақ қорғандар осы жерде орналасқан, сақтардың яғни үлкен орталығы болған. Одан кейінгі мына Оғыздар дәуірінің кезеңінде Жанкент қалашығы, міне Жанкент қаласы, міне солда Оғыздардың үлкен мәдени, рухани астанасы болған үлкен орталығы болған. Одан кейінгі мына Сыр бойындағы орта ағысындағы Сығанақ Қазақ хандығының астанасы болды. Бүкіл мына Қазақ хандығының құрылу кезеңіндегі үлкен тарихи маңызды рөл атқарған. Енді жалпы Сыр бойы тарихи оқиғаларға бай өте. Өздеріңіз білесіздер, 1853 жылы осы біздің Сыр бойында алғашқы Қоқан хандығының есімімен бірінші Ақмешіт бекінісі 1818 жылы. Одан кейін 1853 жылы орыстар Перовскінің есімімен орыстар жаулап алды енді. Осы одан кейін мына совет кезеңде Қызылорданы осы бүкіл еліміздің 25-29 жылдар еліміздің астанасы болып, осы еліміздің дамуында өзінің саяси, мәдени, тарихи рөлі үлкен болды. Алты алаштың астанасы болған Қызылорда Қазақстанның елордасы деп аталуымен жаңа тарихтың беті ашылды. Ата-бабаларымыздың ежелден астанасы орталықтары болған өңірге қайта ел үкіметі жасақталды. Жаңа астананың іргесі бекітілді. Қалада жаңадан құрылыс нысандары жүргізіле бастады. Қала тұрғындарының саны артты. Қала толығымен электр жарығымен жарықтана бастады. Астана мәртебесіне қол жеткізген соң түрлі мекемелер мен өндіріс орындарының іргетасы қалана бастады. Ең бастысы мұнда алаш қайраткерлері шоғырланып еңбек етті. 1925-29 жылдар аралығында бұл жерде алаш қайраткерлері жұмыс жасады. Ең ұзақ уақыт жұмыс жасаған қаласы алаш қайраткерлерінің Қызылорда қаласы. Осы. Бұл жерде Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Мағжан Жұмабаев, Жүсіпбек Аймауытов барлығы тағы басқалары бар, барлығы да осы жерде жалпы қазақтың ең алғашқы жаңа мемлекетінің негізін болады. Мәдениетін, руханиятын негізін алады. Енді кімнің жаңа Міржақып Дулатовтың қызы апамыз жаңа Гүлнар Дулатованың естелігінде бар ғой, біздің ең бір жаймашы өмір сүрген уақытымыз бұл Қызылордада деп. Қызылорда облысының халқы 1959 жылғы санақтан кейін 124%-ға көбейген, ал Қазақстан халқы 85%-ға көбейген. Бұл негізінен туу көрсеткіші жоғары қазақ ұлты есебінен болып отыр. Қызылорда облысының халқы қазіргі 800 мыңнан да көп болар еді, алайда жоғарыда атап өткендей кері миграцияның әсерінен төмендеп қалды. Қазіргі таңда кері миграцияның әсері азайған жағдайда облыс халқының туу көрсеткішінің өсіп, табиғи өсімнің көтерілген жағдайында облыс халқының саны 2035 жылға қарай 1 миллион адамға жетеді деген сенім бар. Қызылордада халықтан ішінде қазақтардың үлесі саны 98%. Қазіргі біздің жазушылар, мысалға мына Алматыдан, Семейден келетін жазушылардың, ақын жазушылардың өз ақындардың өзі айтады, қаймағы бұзылмаған қазақтың тілі сол күйінше сақталған, осыдан 100 жыл бұрынғы деңгейде сақталған тіл диалектісі сол күйінше сақталған деп айтады. Енді тіл жағынан, қазақтың үлесі жағынан бізде мүмкін ешқандай проблема жоқ. Біздің халықтың саны азайып бара жатыр деп айта алмаймыз. Бірақ бір жаңағы әттеген-ай дейтін жер бар тағы да. Біздің Қызылорда облысы, Қызылорда қаласы облысы негізгі ілгері қарыштап дамып бара жатқан облыстар бар ғой. Астана қаласы, Алматы, Шымкент, Ақтөбе, Орал осылардың доноры деп айтсақ болады. 1998 жылы Қызылорданың халқы 720 мың болатын. Қазір 780 мың. Бірақ халық көбейіп жатыр. Көбейгенмен
сыртқа көшу көп, миграция көп. Біз жаққа келіп тұрғаннан гөрі бәрі Астанаға, Алматыға барып тұрғысы келеді. Кеңестік кезеңнің кері саясатының салқыны сыр еліне де соқты. Мұнда да небір нәубеттер өтті. Қылышынан қан тамып тұрған кеңес өкіметінің өктемдігі қуғын-сүргінге ұшыратты. Қызылорда сыр өңірі кеңестік дәуірдің тепкісінде қалған өңірлердің бірі. Ол империялық кезеңде де, мысалға, анау 1818 жылында Ақмешіт қаласының атауы беріліп, қорған салынғаннан бастап, ол кезеңде 19-шы ғасырдың басында мына дінді саясатқа қолдану, отарлауға қолдану саясат жүрді. Сонда да сыр өңірі пайдаланылды. Ақмешіт деп бере салуы, ол осы діни нанымдарды сіңірсінші бойына деген мақсатта емес. Екіншіден, қаптап миссионерлер келді. Қызылорда облысында бүгінгі таңда өзекті мәселелер де аз емес, бірақ солардың ішінде ең негізгісі табиғатқа, экологияға байланысты. Сыр бойында үлкен екі проблема бар Қызылорда облысында. Ол біріншісі Сырдария арнасының азаюы, екінші Арал теңізінің тартылуы. Үлкен екі проблема. Енді Арал теңізі Сырдарияға байланысты, Сырдарияның қазіргі су көлемі жылдан жылға азайып келе жатыр. Жылдан жылға азайып, Аралға құю несі енді, білесіздер, сонау советтік кезеңде күріш шаруашылығына байланысты, мақта шаруашылығына байланысты Аралға құйылатын өзен көлдердің бәрі сол шаруашылық кетіп қалды да, судың құйылуы азайып кеткен, теңіздің несі тартылды, су азайып кетті, тартылды. Енді біздің қазақ елінің, қазақ үкіметінің несімен кіші Аралды сақтап қалдық. Кіші Арал қазір сол елдегі балық шаруашылығының дамуына өзінің үлесін қосып отыр. Бірақ жылдан жылға судың қарқына түсуі несі жалпы құйылуын азайып баратыр. Ол енді балық шаруашылығына халықтың көші-қонына әсер етеді. Мысалы 80-70 жылдардан бастап сол Арал ауданынан балықшы семьялар, балықшы отбасылар басқа жерге нәпақа табу үшін көшті енді теңізде су болмағаннан кейін. Кейін осы 2000 жылдардан бастап кіші Арал пайда болғаннан кейін кейбірлер қайтып келіп сол жерде жалпы ауданның экономикалық әлеуметтік жағдайы түзелген болатын. Соңғы кездері осы 3-4 жылдықтың ішінде осы судың түсуінен тағы да сол әлеуметтік жағдайы төмендеу несі бар, қазір қаупі бар. Тарихқа қатысты тағы бір тың ақпарат бар. Жергілікті ғалымдар сыр елінің өткенін мұндағы тұлғалардың жүріп өткен ізін шолып зерттеу жүргізіп келеді. Соның арқасында құнды жәдігерлер мен деректер табылып жатыр. Кешегі Түркістандағы өткен құрылтайда президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жаңа айтқаны бар. Біз Марал Ишанның Құранын таптық Кенесары ханға берген. Марал Ишан жалпы Батыс Сібірдің бас имамы болған, Ресей империясының алғашқы мынау арқадағы қазақтарға, қазақтардың көтерілісіне жетекшілік еткен адам ғой. Жалпы тарихи тұлға, соңғы өмірі осы Қызылорда облысының сыр бойында өткен, сыр бойында дүниеден өткен. Осы жерден 180 шақырым жерде кесенесі бар Марал Ишанның. Біз сол 2021 жылы Марал Ишанның баласы болған Қалмұхамбет Ишан дейді, Қалқай Ишан, яғни бойы ұзын қалқайып отырғасын, Қалқай Ишан деп атап кеткен сол кісінің біз мөрін таптық. Ұрпақтарының қолында сақталған. Бұл түркітанушы ғалымдар бізге көмектесті. Мынау Алматыдағы үлкен ағаларымыз, ғалым ағаларымыз. Сол нәтижесінде біз осы неде мөрде Қалмұхамбет ибн Марал хиджраның 1247 жылы деп жазылған жазуды таптық. Яғни мөр 1831 жылы жасалған. Біздің жыл санауымыз бойынша бұл мөрді осы уақытқа дейін ұрпақтары Марал Ишандікі деп білген, бірақ ешкім анықтамаған, ешқандай қызығушылық танытқан ғалымдар болмаған. Қызылорда облысында жердің кіндігі Байқоңыр бар. Бұл жерде арна сыйғызған. Дегенмен тап осы Байқоңырда да бүгінде мәселелер аз емес. Байқоңыр өңірі қазір негізгі білім саласына мән беріліп отыр. Мұндағы мектептердегі білім алу мәселесі байланысты. Сосын азаматтық мәселелеріне де қозғалып отыр ғой қазір. Жалақыға байланысты сол кешенді проблемалар бар мысалы. Соны шешуде қазір депутаттық сауалдар қойылып отыр, шешілетін шығар.
Жалпы Сыр өңірінің бір ерекшелігі экологиялық апат аймағындағы мысалыға барса келмес қорығы деп атайды. Бұл қазіргі халықаралық деңгейдегі сарапшылар әлемдік апаттың неден басталғанын және әлемдік деңгейде мына ауа райының өзгерістеріне байланысты қандай қателіктер жібергендігін қазір сезініп отыр, айшықталып отыр. Қазір облыстағы халық саны 800 мыңнан асады. Оның ішінде қалалықтар 400 мыңға жуық, ауылдықтар 444 мыңнан асады. Демография демікпей дамып келе жатқан аймақтардың бірі. Жалпы Сыр өңірінде еңбектеген баладан еңкейген қартқа деген Сыр алаштың анасы деген ұғым қалыптасқан және жадында сақталған. Неге? Себебі бұл Сыр өңірі ежелгі кезеңнен бастап бүгінгі күнге дейін тұрғылықты халықтарынан еш уақытта арылмаған сауда, керуен, жолдары ғана емес, мәдени орталықтар, рухани құндылықтардың қалыптасқан негіздері бар елді мекен. Сыр өңірі жыр өңірі деп атайды. Жыр ғана емес, ақындық ғана емес, салдық дәстүрлер ғана емес, Сыр өңірінде ежелгі кезеңнен бастап, ежелгі қалалар мен ежелгі мемлекеттердің қалыптасуы, кейін қамдық тұсында үлкен өркениеттің дамуы, кейінгі тіпті ресейлік империяның кезеңінде бұл үлкен мәдениет ошақтарының ашылуы мен діл, дін, жады мәселесінің мектеп дамытудағы мектептердің ашылуы мен кеңестік кезеңінің өзінде ұлттық дәстүрді, салт дәстүрді сақтаудағы тіл, жыраулық мектептердің сақталынуы мен және тәуелсіздік кезеңде сол ұлттық салт дәстүрлерді жаңғырту бойынша белгілі бір деңгейде қазақтың мәртебесін, мәдени мәртебесін көтерген өңір. Соңғы жылдар елімізде қарқынды дамып келе жатқан өңірлердің бірі Қызылорда облысы. Әсіресе бала туу көрсеткіші жоғары өңірде адам саны жылдам көбейіп, облыстың аграрлық саласы ел экономикасының дамуына өзіндік үлесін қосып келе жатқан анық байқалады. Сәйкесінше адам санының өсуі мен аграрлық салада өзіндік орны бар облысқа айналып, әлеуметтік жағынан дамуға ықпал етіп, уақыт сұранысынан қалмай өркендеп келе жатыр. Қорыта айтқанда, Қазақстанның алтын қазығының бірі Сыр елі Қызылорда облысы.